Қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаевтың қара сөздері мен өлеңдері түрік тіліне аударылды. Тәржімалаған Түркияның қоғам қайраткері Зафер Кебар. Кітаптың тұсаукесер рәсімі еліміздің Анкарадағы елшілігінде өтті. Тақырыпты Түркиядағы меншікті тілшіміз Бақытжан Омар тарқатады. Ұлы ойшыл Абай Құнанбаевтың қара сөздерін аударуға 6 жылдай уақыт кетіпті. Ал өлең жинақтарын Зафер Кебар 6 айда тәржімалап шыққан. Ақынның еңбектеріне деген қызығушылық қоғам қайраткерінің Қазақстанға сапарынан кейін басталған. Абайды қай жерге барсам, Қазақстанда көшелерде сөздері бар, ескерткіштері бар, атына ашылған университет бар үлкен Алматыда. Абай ата кім екен деп қызықтым. Өзім үшін аударуға басталдым. Абайды аудару өте қиын болды. Жұмбақ сияқты айтып берген қадим қазақ сөздері, бұрынғы ескі түркше деген сөздермен араластырып берген. Қара сөздер мен өлең жинақтарының жарық көруіне біздің елшілік қолдау көрсетті. Салтанатты рәсімге келген түріктің ғалымдары мен депутаттары Абайдың сөздері күллі түркі жұртына өнеге болуға әбден лайық деп отыр. Сондықтан ұлы ақынның еңбектері арқылы енді түбі бір түркелі қазақтың мәдениетінде жақсы танитын болады. Көп болды. Қазақстанға барған жоқпын. Қазақстанға барған сияқты болдым. Қазақстанның үлкен сана сезімі, үлкен күтірасы қазір тағы да ішіме келді. Бұрында да біз Абайдың кітаптарыны Түркияда шығардық. Тағы да басқа да жұмыстар істедік, бірақ жетпейді. Шара соңында елден арнайы келген өнер тобы Қазақтың ұлттық әндерін орындап шағын концерт ұйымдастырды. Ағайындар әзіресе аты орыс болса да заты қазақ Татьяна Бурмистрованың өнеріне тәнті болды. Бақытжан Омар, Нұралы Еген, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Анкарадан.